Қазір шамамен әрбір адам селфиге кемінде бір рет түсіп көрген. Алайда сол селфилеріміз көп жағдайда өзімізге ұнамай жатады. Сондықтан кейде бет әлпетіміз жайлы не айнаға, не селфиге сенерімізді білмей қаламыз. Шынымен басқа суреттермен салыстырғанда селфиде келбетіміз бұзылғандай болып көрінеді. Сондықтан селфиге көп түсетіндер алданып пластикалық ота жасатады. 2017 жылғы есеппен пластикалық ота жасатқан адамдардың 55%-ы селфиде әдемі көрінгісі келген, ал 2016 жылы бұл көрсеткіш 42% ғана болған. Алайда бұл адамдар камера мен бет арасындағы жарықтың сыну эффектісімен алданған. Мысалы, мына фото 1,5 метрден жасалған, ал мынау 30 сантиметрден ғана. Шамамен селфидің қашықтығы. Айырмашылықты байқаған шығарсыз, әсіресе мұрынның көлемінде. Осындай қашықтықтан жасалған фотолар мұрныңыздың төменгі бөлігін 30%-ға, ал үстіңгі бөлігін шамамен 7%-ға үлкен етіп көрсетеді. Бұның себебі камераға жақын объектілер өзінің негізгі пішінінен үлкенірек көлемде түседі. Бұл уақытта көз, ауыз, құлақ бөліктері суреттің фонында қалып қояды. Сондықтан пластикалық операциядан гөрі ұзын қолдар мен бәлкім селфи таяқшалар мәселеңізді оңайырақ шешуі мүмкін. Алайда заманауи смартфондардағы ақылды алгоритмдер селфи жасаудағы жарықтың сынуын түзетуге тырысуда. Мәселен, Принстон университетіндегі ғалымдар осындай алгоритмдердің бірін іске қосуда. Сөйтіп олар селфиларыңызда барынша шын бейнеңізді көрсететін болады. Бұндай жобалар әлі нарыққа енген жоқ, бірақ енген сәтте бәлкім бізге өз селфиларымыз да ұнап қалар. Бәлкім пластикалық оталар да азаятын шығар. Видео ұнаса, селфиға көп түсетін достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.